өңір аграрийлері көктемгі егістік науқанын аяқтауға жақын. Мәселен, жамбылдық диқандар биыл 305 мың гектар жерге тұқым сіңірмекші екен. Қазіргі күні қызметкерлер шаруаның 92%-ын тәмамдапты. Алдағы бірнеше күнде жұмыс толығымен мәресіне жетеді. Маңызды науқанды жамбылдықтар мамырдың ортасында бастапты. Содан бері техника тізгіндеген жандар күн түн демей танап басында жүр. Дәне егуге жалпы саны 215 агроқұрылым кіріскен. Қазіргі күні диқандар алқапқа 27 мың тонна дәнді және дәнді бұршақты дақыл, сондай-ақ 2,5 мың тоннаға жуық майлы дақыл еккен. Қалғандарына көкөніс отырғызылып жатыр. Қуанышымызға орай биыл ауданға жауын шашын мол түсуде дейді жамбылдық аграрийлер. Қазір біз жергілікті алқаптардың бірінде тұрмыз. Дәл осы жерде жаңа арнайы техника тұқым сеуіп, боран алып кетті. Қазір енді топырақты осымызға алып қайтын болсақ, көп шаң шықпайды. Бұл дегеніміз топырақтағы ылғалдың мол екенін білдіреді. Топырақтың ылғалдылығы 40%-ды құрайды екен. Бұл жақсы көрсеткіш дейді агротехника жамбыл серіктестігінің директоры Олег Григорьев. Құрғақшылық болмаса, аграрий биыл гектарынан 20 немесе 25 центнерге дейін өнім алуды жоспарлап отыр. Биыл ол 14 800 гектар жерге егін еккен. Былтыр құрғақшылық біраз әбігерге салды. Соған қарамастан орта есеппен гектарына 9 центнерден майлы және 14 центнерден аса дәнді дақыл алдық. Минералды тыңайтқыш көп көмегін тегізді. Осыған орай биыл оның көлемін арттырдық. Сондай-ақ 350 тонна элиталық тұқым сатып алдық. Диқандарға мемлекеттен қолдау көрсетіліп жатыр. Яғни сатып алынған тұқым техника мен минералды тыңайтқыштың 30%-ға жуығы субсидияланады. Жалпы қазіргі күні жамбыл ауданындағы аграрийлер көктемгі дала жұмыстарын тәмамдауға жақын. Алдағы бірнеше күнде шаруаны толығымен аяқтамақ. Бердімұрат Баймұқан, Александр Янцен, МТРК.